Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен круассан жасайтын боламыз. Ол үшін бізге қажетті заттар: жылы сүт 250 грамм, 1 қасық ас тұзы, 2 қасық қант, 8 грамм ашытқы. Бәрін жақсылап араластырамыз. Жылы су құямыз. Жақсылап араластырып, жылы жерге 15 минутқа бетін жауып қойып қоямыз. Ашытқымыз жақсылап көпіршіп көтерілген соң жұмыртқамызды саламыз. 2 қасық сұйық май қосып, жақсылап араластырамыз. Достар, қажетті заттардың грамын описаниеге жазып қалдырамын. Жақсылап араластырып, ұнды алып, електен өткізіп қамыр илейміз. Қамырымыз сұйық болса, үстіне аздап ұн қосуға болады. Ал егер қолымызға жабысып жатса, кішкене маймен араластырып илеуге болады. Қамырымызды илеп болып, енді оны бетін пленкамен жауып, 1-1,5 сағатқа жылы жерге қойып қоямыз. Қамырымыз өте әдемі көтерілген, оны алып, домалатып, қамырымызды жақсылап мұжғылаймыз. Достар, менің каналым ұнап жатса, лайк басып, подписка жасауды ұмытпаңыздар. Жақсылап қамырды мұжғылап алғасын, қамырымызды 10-12 бөлікке бөліп қоямыз. Оларды алып, кішкене майда бөліктерге бөліп домалақтаймыз. Қамырымызды домалақтап болып, бетіне сүлгі жауып қоямыз. Себеп кеуіп кетпес үшін қамырымызды енді жаямыз. Жайған қамырларымызды бір шетке тізіп шығамыз. Қамырымыздың бәрін жайып алдық. Енді қамырымыздың үстіне май жағамыз. Үй температурасындағы май болған өте жақсы, себебі қыздырылған май болса, шетіне ағып кетуі мүмкін. Осылайша бәрінің үстіне май жағып шығамыз. Ең соңғы қамырға май жағу шарт емес. Қамырымызды жаямыз. Бәрін жайып, бөліктерге бөліп шығамыз. Видеода көрсетілгендей қамырдың шетінен кішкене қиып шығамыз. Үстіне бар болса, вареная сгущенка қоссақ болады. Егер сгущенка жоқ болса, ішіне ештеңе қоспай өзінде жасауға болады. Мінекей жасап болынған круассандарды осылай листке тіземіз. Круассандардың арасын ашық етіп қойған дұрыс. Круассандардың бетіне жұмыртқаны жағып, оларды 160 градуста пешке қойып пісіріп аламыз. Мінекей достар, көріп тұрғандарыңыздай круассандарымыз дайын. Олар өте әдемі, керемет, қытырлақ болып шықты. Міндетті түрде жасап көруіңізге кеңес беремін. Достар, менің каналым ұнап жатса, лайк басып, подписка жасауды ұмытпаңыздар. Видеоның соңына дейін қарағандарыңызға көп рахмет.